Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Маңғыстау өңіріне жұмыс сапарымен барды. Облыстық мәслихат депутаттарымен, облыс активімен, жұмысшылармен кездесіп, Маңғыстау облысына әкім етіп Бауыржан Мұхамеджановты, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басшылығына Ләззат Қиыновты, ал Қазмұнайгаздың барлау өндіру еншілес компаниясының басшысы етіп Алик Айдарбаев тағайындайтынын мәлімдеді. Сонымен қатар елбасы өңірде болған келеңсіздіктердің зардабын жою үшін барлық шаралар жасалатынын айтты. Мемлекет басшысы өзінің тура Маңғыстау облысының әкімшілігіне жол тартты. Алдымен мәслихат депутаттарына өзінің шешімін айтып, облыс әкімі лауазымына кімді тағайындау жөнінде жергілікті халық қалаулыларының келісімін алды. Сосын облыс активімен кездесті. Мән-жайды толық тарқатып айтып, өзінің шешімдерін жария етті. Бұл мәселе жалпы мұнайлы өндірісін басқарып жүрген азаматтардың сол адамдардың 6-7 ай бұрын осындай мәселе шыққан кезде әңгімелеспегенінен сөйлеспегенінен мәселелерді шешпегенін және де заң бұзғандар да болды ішінде белгілі. Ал енді заңды бұзды деп ол басқармен келген адамдар біз өзіміздің қазақ онда одан артық қазағымыз сөйлесіп әрқайсысымен тыңдап шешуді шешіп жұмысын байқап ондай жұмыс істелмеді. Бәрі маған келісіп жатырмыз, бәрі дұрыс болады. Мемлекет басшысы болған оқиға түгелдей тексерілетінін, бүлікті ұйымдастырушылардың, оны жүзеге асырушылардың кім екені түгел анықталып, кінәлілер жауапқа тартылатынын мәлім етті. Халықтың құқығын сақтау үшін мен мынандай әрекет түрі қолдандым. Төтенше жағдайды айырып, коменданттық сабап, тәртіп орнату үшін тағы нәрсені жасадық. 5 күннен бері ел тыныш болып жатыр. Енді қазір не істеуіміз керек? Ең бірінші бас прокуратураның берген тапсырмасы бойынша соңғы мәселенің барлығын жиі тексеретін болады. Жариялы түрде, ашық түрде, ішкінде бір біріне салондар болатындарды приказ берген жоқ. Мына жағында жасаған тексерді, мына жағында тексерді. Оның үстінде мониторинг қоғамдық комиссияның мүшелері бар, бүкіл кісілер осы сауалды өздеріңіздің алдындағы ол біздің сұрақ. Президент жарлығымен Маңғыстау облысының әкімі қызметіне Бауыржан Мұхамеджанов, Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басшысы лауазымына Ләззат Қиынов, ал Қазмұнайгаздың барлау өндіру еншілес компаниясының басшысы қызметіне Алик Айдарбаев тағайындалды. Бұл арыс болды, енді зардап шеккендерге көмек көрсетіп, жұмысшылардың талаптарымен өздерінің байыбына бару керек. Еңбек дауларының барлығы заң аясында шешілуі тиіс. Енді негізгі мәселе мұнайшылардың мәселесіне кіретін болсақ, бұл жерде ең бірінші ол жұмыс орны солай ғой. Бауыржан Мұнайгаздың жанында да бір мекеме құрылатын болады, құрылым жеке мына жетібай маңында да бір мекеме құрылатын болады. Оған біріккен іск жасап шетелдіктерді тартып ең жоғары дәрежелі қондырғымен жасайтын жаңадан өндіріс құрамыз. Сол өндіріске барлық жұмыскерлерді жұмысқа аламыз. Бұрынғы жалақысын сақтап алдыменен жаңағы құрылысты жасайтын болады. Бір жыл жалақысын алып жалақысына ғана құрылысты біткеннен кейін бұрғылау үшін бұрғылауға болады, водителі бар водителіне болады, оператор операторына болады, өзінің жұмысына істейді. Өздерде де дәл солай болады, өздерінің жанында да мекеме болады, сол мекемеге бәрі жұмысқа алады, адамдардың жалақысын береді, құрылысын салғанша құрылысқа істейді, құрылысты салғаннан кейін олар да жаңа келеді. Соттың заңының 1800 адам жаңағы жұмысқа шықпаған тұрақты деп босатқан, оның 537 сотқа шығарылған, оның ішінде шынында да кейбіреулері вахтадан келіп демалып жатқан кезде босатып жіберген, кейбіреулері емханада жатқан кезде босатып жіберген, кейбіреулері заңды демалыс үшін кезде босатып жіберген, оның бірі заңсыз. Соның ішінен 15-20 адамды сот қарап оны қайтадан орнына қондырыпты. Басқалары екі айдан үш айдан жұмысқа шықпаған. Ол еңбектік шарты бойынша да, Қазақстанның еңбектік заңы бойынша да ешқандай негіз сыймайды. Ал соттың шығарған заңын менің де бұзарымның қарауы жоқ. Сондықтан ол нәрсеге біз тапсырма береміз, әр әдісімен қарап қатады.
қалай болса, қылмысы қандай, рас па, жоқ па, өтірік па, бәрі. Бәрі қалатын болады. Түгел ешқайсысы білім бір адамды жеке алады. Егер де заңсыз білім жасау болса, оның әлі. Енді мәселе жағдайды табуымыз керек, белгілеріміз керек. Бұл жерде мына іштерге тағы финалда қойған сұрақтар бар шығар, бірақ бас қожалыққа олар бақты пенальти алады. Сонда президент қазмұнайгаздың алып өндірістік бөлімшелерінің бөлек отау құру қажеттігін де айрықша атап өтті. Өзім қазмұнайгаздан ағалар екеуінде юридический лицо жасап, қолында бірдемес болатын болса, құрашыру филиал болып қалды. 10 мың 800 мың адам жұмыс істейтін мекеме филиал бола ма? Бұл бюджеті жоқ, мешітіміз жоқ. Қалай ол жұмыс істейді біз? Кім оны солай жасады? Жиналғандардың бірнеше мәрте тоғыл шапаларымен президент сөзін бөлуіне тура келді. Бұл әрбір шешімді жергілікті жұрттың қолдайтынын танытса керек. Облыс азаматтары елдің ойын сан саққа бөлген қиын сәттерде президенттің шұғыл шешімдер қабылдап, жағдайды дереу тұрақтандырғанына, Маңғыстауға арнайы келіп, осындай қиын қыстау сәтте халықпен бірге болғанына ризашылықтарын білдірісті. Осы бір команда қызмет жасап, атсалысамыз деп баршаға тәсіл сөйледі. Менің ойымда болған мәселе Нұрсұлтан Әбішұлы Маңғыстауға келеді деген сенімде болды. Осындай қиын кезде елінің ортасынан табылып, елге басып әңгіп айтып, әйелі шешімдер барында бүгін басқосының орынды көріп ерекше. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, мен бүгінгі қабылдаған шешімдеріміздің бәрін дәл өзі ауыр болды. Президент өзі үнем айтатын елдің тыныштығы, тұрақтылығы мәселесі қай қашанда өзектілігін кемітпегенін, біздің бірлігімізге сырт көз сынай, елші қобалжумен үміттене көз тіккен қазіргі сәтте бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарудың айрықша маңыздылығына тоқталды. Қазақтар атамыздың сөзі болған ба, Абайдың айтып өткені, бірімді қазақ, бірімді дос болмаса істің бәрі осы. Бөрі әдеді ме, бөрі қасында, жауға дейді ме, жарбасында деген қазақтың ақалы бар. Іштен шыққан жауынан дегенде бар. Сондықтан осы дана сөздерді ескере отырып, біз қазір мына жағдайдан мемлекет топтасып, өздеріңіздің пікірлеріңізді айтып, сөйтіп отырсыңдар. Отанымыз біреу, жеріміз кең болса, халқымыз аз, байлығымыз бар, болашағымыз жарқын, жастарымыздың бақытты болуына барлық мүмкіндік жасауымыз керек. Ол үшін бірлік керек өзімізге, қазақтар. Одан кейін Қазақстанда тұрған барлық халықтың бірлігі керек. Тыныштық керек. Тыныштық жоқ егер ақшада бар ма, адамда бар ма, өндірісте келмейді. Бармайды ешкім. Жаңаөзендегі жағдаймен танысу үшін мемлекет басшысы Ақтаудан тура Жаңаөзенге сапар шекті. Нұрлан Оқаұлы, Ақтаудан.